Саламатсыздар ма? Дәріс нөмірі 11. Java программалау тілі. Жоспар бойынша біз келесі сұрақтарға жауап қарастырамыз. Java бағдарламалау тілі, Java бағдарламалау тілінің мүмкіндіктері, Java бағдарламалау тілінің теориялық негіздері және басқа тілдерден артықшылығы, айырмашылығына тоқталып өтеміз. Әдебиеттер тізімі берілген біздің пән бойынша тақырып бойынша негізгі және қосымша әдебиеттер. Яғни бұл Java деген Java тілі, яғни Sun Microsystems компаниясының жасап шығарған объектіге бағытталған бағдарламалау тілі. Яғни Java бұл бағдарламалау тілі объектіге бағытталған. Java қосымшалары әдетте арнайы байт кодта компиляцияланады. Сол себепті олар кез келген виртуалды Java машинасында, яғни JVM деп қысқартып айтуға болады, компьютерлік архитектурасына тәуелсіз орындалады. Ресми шығу күнін 23 мамыр 1995 жылды айтуға болады, яғни Java тілінің шыққан күні деп жылы, яғни 1995 жыл. Әзірлеуді Java қауымдастық процесі арқылы ұйымдастырылған қауымдастық жүргізеді. Тілі және оның жүзеге асырылатын негізгі технологиялары GPL лицензиясы бойынша таратылады. Сауда белгісіне құқықтар Oracle компаниясына тиесілі болды. Мынау Java тілінің логотипі. Java тіліндегі бағдарламалар байттық кодты өңдейтін және жабдықтамаған нұсқамаларды беретін интерпретатор болып табылады, яғни JVM деп айттық. Java виртуалды машинасында орындалатын байт кодқа трансляцияланады. Бағдарламалау қандай да бір тілде код құру процесі. Бұл код арнайы бағдарлама транслятор арқылы файлға өзгертіледі. Бұл енді сіздерге бұрын соңды танысы білесіздер. Транслятордың екі типі бар: компилятор және интерпретатор. Бұнымен де сіздер бағдарламалау тілінен таныссыздар. Компилятор код тілінде жазылған мәтінді файлға аударады, ал интерпретатор код тілінде жазылған мәтінді машиналық кодқа ауыстырады да оның орындалуын қамтамасыз етеді. Java компиляциялайтын тіл болып табылады. Java-да бағдарламалаудың жақсы жақтарының негізгісін айта кететін болсақ, кодтың ауысу ерекшелігі Java тіліндегі код арнайы бағдарламалар, яғни трансляторлар, байттық код, JVM, яғни Java Virtual Machine, яғни Java виртуалды машинасы, және машиналық код. Сондықтан бұл тілде жазылған бағдарлама кез келген жүйелі, кез келген компьютерде жұмыс жасай алады, тек ол компьютерде JVM орнатылған болу керек. Осыдан Java тілінде жазылған бағдарламалардың жақсы қасиеті әр түрлі компьютерлерде жұмыс жасай алу қабілетінде. Яғни Java тілінде жазылған программаларды әр түрлі компьютерлерде, операциялық жүйелерде, орталарда қолдана беруімізге болады екен. Java-ның негізгі технологиялардың бірнеше топтары бар. Бірінші, мысалға, Java CE. Java Standard Edition, Java негізгі басылымы, API, Java Runtime Environment компиляторлар бар, яғни бұнда қолданушылық қосымшалар жасауға негізделген ең алдымен үстелдік жүйелер. Келесі Java EE, Java Enterprise Edition деп соны қысқартылуынан шықтан кәсіпорын деңгейіндегі бағдарламалық жабдықтамалар жасауға арналған арнайы құралдар жиынтығы болып табылады. Java ME, Java Micro Edition, яғни есептеуіш қабілеттер шектелген
құрылғыларды қолдануға арналған, мысалға, ұялы телефондар, қалталық дербес компьютерлер, кіріктірме жүйелер, тағы басқалары. Java FX, Java эволюциясына Rich Client Platform негізіндегі осындай ретте келесі қадам технологиясы бірлестіктің қосымшалары мен бизнестің графикалық интерфейстерін жасақтауға арналған. Келесі Java Card, смарт карталар мен жад көлемін және өңдеу қабілеті өте шектеулі басқа да құрылғыларды жұмыс істейтін қосымшалардың қауіпсіз ортасын құратын технология болып табылады. Яғни осы Java-ның бірнеше түрлері бар деп айтып өттік. Соның ішінде Java GUI деп айтқан, қысқартып айттық, және яғни ол Java Enterprise Edition және Java 2 Enterprise Edition де, яғни өзі және екінші нұсқасы үлкен мекемелерге, корпорацияларға қосымшаларды құрастыру үшін қолданылады. Мысалы, банктерге, сақтандыру компанияларына қосымшаларын құрастыру үшін осы Java EE немесе Java 2 EE деген осы нұсқасы қолданылады екен. Келесі, айтып өткен Java Micro Edition немесе Java 2 Micro Edition немесе оларды қысқа Java ME немесе G2ME деп қысқартып айтады. Мобильді телефондарға, дербес қалталы компьютерлерге қосымшаларды құрастыруға арналған осы нұсқасы қолданылады екен. Келесі, Java EE Java-ның ең танымал түрі болып табылады. Java EE бағдарламалаушылар орта мен ірі кәсіпорындарда, банктерде, сақтандыру компанияларында жұмыс жасайды осы нұсқада. Келесі, Java 2 Standard Edition, яғни G2CE, қарапайым Java қосымшаларды құрастыруға арналған нұсқаның түрі болып табылады. Бұл редакцияны пайдаланып, консольді қосымшаларды, аплеттерді, қолданушының графикалық интерфейстерін қолдануға болады. Java Card, смарт карталарда қолданылады деп айтып өткен болатын біз. Соның мысалы, банк төлем карточкаларында, сим-карталар, ұялы байланыстар, тағы басқа осындай мүмкіндіктерде осы Java Card нұсқасы қолданылады екен. Программалау тілдері бүкіл әлемде мәліметтерді өңдеу үшін ғана емес, операциялық жүйелерді жасау үшін де қолданылатын, компьютерлердің программалық жабдықтамаларын жасайтын қуатты құрал болып саналады. Java осы негізгі өзекті тіл болып, осы Java тілін айтуға болады. Жоғарғы дәрежелі, жоғарғы деңгейдегі тілдердің қатарына кіретін осы Java бағдарламалау тілі. Java жаңа объектілі бағытталған программалау тілі екендігін айтып өттік. Сонымен бірге, оқып үйрену кезінде жеңіл қабылданатын, және кез келген платформада артық жұмыс атқармай, бағдарламаларды құруға мүмкіндік беретін осы тіл, Java тілі болып табылады. Java беймәлім себептермен кофе тақырыбымен байланысты, логотипі, өнім аты оған байланысты болып отыр. Қазіргі кезде де сол түрі қолданылып тұр. Көбісіне біз осы JavaScript және Java тілдерін шатастырамыз. Бірақ екеуінің ортақ қасиеттері, екеуінің айырмашылықтары да бар. Орта қасиеттеріне тоқталып өтетін болсақ, жеңіл меңгеріледі екеуде. Осы параметр бойынша JavaScript-ті Visual Basic-пен салыстырады. Бұл тілдерді қолдану үшін программалау тәжірибесі талап етілмейді. Яғни, сіз JavaScript-те оңай бағдарламалар кішігірім құруға болады. Және ол, мысалға, HTML, PHP деген сияқты тілдерменен бірігіп жұмыс жасайды. Және олар
кросс-платформалы болып табылады. JavaScript коды браузер менен орындалады. Яғни браузерде, браузерлер әр түрлі платформаларда сценарий тілін қолданушы веб-парақтар үшін бірдей функцияларды қамтамасыз етуі тиіс. Және олар ашықтығын, тілдің спецификасы, яғни ережелері қолданушылар үшін ашық болып тұр, саналады. JavaScript интернет ортасы үшін программалауы жақсы бейімделген. JavaScript пен Java тілдерінің синтаксистері өте ұқсас болып келеді, бір-біріне өте ұқсас. Яғни олардың негізі екеуін JavaScript-тің да Java-ның да негізгі, осы Java тілінің негізінде жасалған екен. JavaScript тілі нағыз объектіге бағытталған тіл емес, бірақ ол браузер көмегімен әртүрлі объектілермен жұмыс жасай алады. Ал Java тілі ол нағыз объектілі бағытталған тіл болып табылады. Сипаттамаларының ұқсастығына қарамастан, Java мен JavaScript тілдері әр түрлі тілдер болып табылады. Java бұл толық программалау тілі, ал JavaScript HTML тілінің толықтырмасы. Жаңа айтып өткенде, яғни HTML гипермәтіндік тілі әр түрлі веб-парақтар құруға, веб-сайттар құруға арналған HTML тілі соның негізін, соның кодына толықтырып кіріп, түрлі HTML-дің тілінің мүмкіндігі жетпейтін мүмкіндіктерді осы JavaScript арқылы біз жүзеге асыра аламыз. Java тіліндегі кез келген программаның мәтінін жай редакторда немесе тілдің арнайы жабдықтамасында теруге болады. Оның кеңеймесі жұлдызша, яғни кез келген файлдың аты нүкте Java болып табылады. Мысалы, Azad Java, Proper Java деген сияқты кеңемесі Java болып табылады екен. Компилятор жұмысының нәтижесі класс кеңейтілуі бар бинарлы файлдарда сақталады. Java-да қолданылатын мәліметтерді 8 типі бар. Олар объект болып табылмайды. 5 бүтін санды типтер бар. Олар бұған дейін сіздерге таныс, бағдарламалауда қолданып жүрген byte, short, int, long және символдық тип char. Екі нақты тип қолданылады: float, double, яғни және booldік, boolean типті booldік типтер қолданылады. Бұның барлығы сіздерге басқа да бағдарламалау тілдерінен таныс типтер. Яғни Java-да да осы типтер қолданылады екен. Мұндай типтерді қарапайым және примитивті типтер деп атайды. Бұны да сіздер білесіздер. Басқа барлық типтер объектілі немесе сілтемелі тип деп аталады. Бұлардан басқалары. Java синтаксисі C және C++ тілдерінің негізінде құрылған, яғни оларға да ұқсайды. Java тілінің ерекшеліктеріне тоқталып өтетін болсақ, объектіге бағытталған тіл деп айтып өттік, онда тиімді объектілі модель құрылған. Және C, C++ синтаксисін қолдайды, сол негізде жұмыс жасайды. Интернет ортасында да пайдалануға бағытталған, мұнда желілік қосымшаларды құруға да болады. Динамикалық жаңа мүмкіндіктерді қосу және дамыту мүмкіндігі қарастырылған. Үйрену үшін қарапайым тіл деп санауға болады. Java тілінің алғашқы файлы кластардың бір немесе бірнеше сипаттамаларынан тұратын мәтіндік файл болып табылады. Программа файлы Java кеңейтілуі бар файлдарды сақталады. Мысалға кез келген ат нүкте Java деп айтып өттік. Файлдың аты нүкте кеңеймесі Java болады дедік. Файл аты мен класс аты бірдей болуы тиіс. Сонымен алғашқы Java программасының мәтініне тоқталатын болсақ, мысалға, міне, коды класс public static void main деп оған аргументтерді, system out print ln hello world деген мысалға кез келген сөзді осылай экранға шығаруға болады. Программаны трансляциядан өткізгенде класс типіндегі аралық файл пайда болады. Содан кейін ол орындалып, программа нәтижесі шығады. Жоғарыдағы файл hello
нүкте Java орындалғанда, оның нәтижесі на тырнақшаның ішіне арылған Hello World немесе басқа да сөзді жазсаңыз, сол сөздерді экранға шығарады екен нәтижесін. Программа жолдарын талдап барып, тілдің төмендегі негізгі элементтерін қарастырамыз. Олар бос орын, комментарий, түйін сөздер, идентификаторлар, литералдар, операторлар және айыру таңбалары. Енді әрбір жолға тоқталып өтсек, мысалға, класс Hello World жүйелі жақша, мұнда класс түйінді сөзі қолданылады, ол трансляторға жаңа классты сипаттайтынымызды хабарлап отырады. Бұл жерде public static void main, яғни public түйінді сөзі қатынасу модификатор деп аталады. Ол кез келген айнымалы мен тәсілдің қолданылуын немесе көріну мүмкіндігін басқарады. Мұнда public модификаторы main тәсілінің кез келген класспен қатынаса алатынын көрсетеді. Static түйін сөзі жалпы осы класспен жұмыс істеу үшін қолданылатын класс айнымалылары мен тәсілдерін хабарлайды. Static сөзі көрсетілген тәсілдер жергілікті және статикалық айнымалылармен ғана жұмыс істей алады. Динамикалық айнымалылар үшін ол жарамсыз болып табылады. Void модификаторы кез келген мәтінді экранға шығару керектігін хабарлайды. Мұнда main тәсілінен мән қайтару талап етілмейді. String args тік жақша элементі args параметрін хабарлайды. Мұндағы string типі бұл класс. Тік жақша жиын болып табылады, яғни массив қолданылатындығын көрсетіп тұр. System out println дегеніміз, және бұл out объектісінің println тәсілі орындалады. Out объектісі output stream классында хабарланған және system классында инициализацияланады. Java тіліндегі программа бұл бос орындардың, түсініктемелердің, түйінді сөздердің, идентификаторлардың, тұрақтылардың, операторлардың жиынтығы екен. Айтып өттік, яғни Java тілінің программасында осы олардың барлығы бірігіп, немесе бөлек-бөлек бірінен кейін бірі орындалып, бұл орындалады. Бұл есептің берілгеніне байланысты болады. Жалпы Java тілі енді басқа тілдер сияқты. Оның да бірнеше операторлары бар, жай операторы, құрама операторлары да бар, сызықтық операторлар, циклдық оператор, тармақталушылар да осы неде осы тілде қолданылады. Оның барлығын бұған дейін сіздерге таныс. Енді үйден соларға тоқталып өтіңіздер және мына бекіту сұрақтарына жауап беру керек. JavaScript пен Java тілдерінің ортақ қасиеттері, Java тілінің ерекшеліктері қандай, түсініктемелер қалай жазылады, Java-да қандай түйінді сөздер болады, идентификаторлар қалай қолданылады, тұрақтылар деген не, тұрақтылар қандай болады, оператор неден тұрады, айнымалылар деген не, типтер деген не, деген сияқты осы сұрақтарға жауап қарастыру керек. Назарларыңызға рахмет, сау саламат болыңыздар.